Құрылтайшылық мансабын енді ғана бастағандар үшін Қазығұрт ауданында заманауи кешен ашылды. Нысанның ашылуына өңір басшысы арнайы келіп қатысты. Өмірзақ Шөкеев балалардың спорттық дайындығын өзі бақылады. Облыс әкімі оларға кермеге тартынуды үйретіп ауыр атлетикадан шеберлік сабағын көрсетті. Спорт кешенінде әртүрлі жастағы балалар жаттыға алады. Мұнда спорттық жол аяқтар, боксқа арналған ринг те бар. Ең бастысы кез келген адамның секцияларға тегін қатысуына мүмкіндік бар. Нұрсұлтан Түзелов биыл екінші сыныпқа барады. Ол спорт жаттығуларын үнемі жасап отырады. Бүлдіршін өскенде дәрігер болуды армандайды. Жеті жасар бала спорт адамның өмірі мен денсаулығына жауапкершілікпен қарайтындар үшін қажет дейді. Күресеміз, жаттығулар жасаймыз, жүгіреміз. Қиын жоқ. Қиын жоқ. Үлкен болғанда кім боласың? Доктор. Доктор боласың ба? Спортсмен ше? Ашың ба өзіне? Иә. Ал спортпен шұғылданғысы келген жандар спорт кешеніне немесе Қазығұрт ауданының әкімдігіне жүгіне алады. Гүлдана Дәурен, Ерлан Бексайдов, Асылбек Махалбаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.